химияның құрамында формальдегид деген улы қоспа кездесет. Өткір иісті, түссіз газ, су мен спиртте тез ерейді. Оның 1 миллиграмының өзі теріні күйдіріп жібереді. Әсіресе бұл қоспаны сусабынға көп қосады. Ғалымдардың пікірінше нағыз табиғи сусабын иісі болмайды, әрі ешқашан көпірмейді. Алайда оның құрамында түрлі органикалық қоспалармен бірге формальдегид те бар. Сондай-ақ кір жуғыш ұнтақта да мұндай қоспалар өте көп. Ол киімге сіңбеу үшін жуылған кірді кем дегенде 20 рет шаю қажет. Ыдыс тазалауда пайдасы бар, сұйықтықтардың зиянын да ескерген жөн. Дәрігерлер күніне адам ағзасына 30-40 миллилитр ыдыс жуғыш сұйықтық барады дейді. Оның салдарынан қазіргі таңда онкологиялық аурулар пайда болып жатыр. Мамандар үйде неше түрлі химиялық қоспалардың орнына кәдімгі ас содасы, тұз, бор және лимонды қолданған жөн дейді. Мысалы, кір сабынды үккіштен өткізіп, оған жылы су құйып, бірнеше минут қайнатып аламыз. Қайнаған кір сабын ақ түске енеді. Оған 9%-дық 2 шай қасық сірке суын және 1 шай қасық глицерин қосып жақсылап араластырамыз. Сосын лимон не апельсин дәмі бар эфир майынан 5 тамшы тамызамыз. Нәтижесінде тұрмыстық жағдайда еркін пайдалануға болатын, залалсыз ыдыс жуатын сұйықтық пайда болады.